қазір құрамында сіздер назарларыңызға ұсынсақ болатын шығар. Ертіс командасы, бұл команданың либерасы Екатерина Токарева, 2-ші номерде Фарида Мәулет, 7-ші номерде Назгүл Айдарханова, 8-ші номерде Юлия Байдак, 10-ші номерде Ангелина Карпенко, 11-ші номерде Вероника Ткач команданың капитаны, Анастасия Смирнова, 13-ші номерде Диляра Амангелді, 17-ші номерде Айгүл Мүлкібаева, 19-ші номерде Тарванчук, Армине Галстян, Елена Малахова, және Светлана Эрфурт өнер көрсетеді. Команданың бас бапкері Вячеслав Ходрус. Ал бұл Аруасына командасының алғашқы алтылығы 14, 8, 9, 7, 13, 11 номердегі арулар өнер көрсетеді. Жалпы Аруасына мынадай құрамда ару қыздарына қарсы 6 кездесу өткізді, және 6-ауында да жеңіліп қалғанын айта кетейік. Және осы 6 ойындардың барысында бар болғаны бір ғана партияда жеңіске жеткен еді. Алғашқы ұпай бұл кездесуде Ертіс командасының қоржынына келіп түсті. Бұл жерде шабуылды сәтті аяқтаған Айгүл Мүлкібаева болатын, 20 жастағы. Ал Юлия Байдак болса, қазір допты ойынға асырды. Ыңғайсыздау болғанымен Аруастана командасының ойыншылары қайтарды, және Мумина Дәулетбаева тарапынан шабуыл. Ал бұл доп аутқа кетті. Вероника Ткач тарапынан жасалған, және есеп теңесті. Бірде бір. Мейрамбек Мейірбек Нұғыспанов міне назарларыңызда. Әмина Сәулебаева допты ойынға қосады. Төртінші аймақтан негіз ыңғайсыз келген еді Дилер Амангелдіге, бірақ Ертістің ойыншысы қиып тұрып ордыда. В принципе, все возможно. Это только начало, поэтому давайте не будем раньше времени. 24-19. Так, там Мейірбек Нұғыспанов запрос берет. К сожалению, не слышно. На что берет? Ну, что-то можно взять. Так просто ради, чтобы пауза была. И вот в этой паузе еще что-то своим девушкам объяснить. Мяч-то в площадку точно попал, только если касание сетки. Заступа там не могло быть. Ну, в принципе, вот. ...24-19. 5 сетболов. Возможно, даже все их использовать и не придется. Тяжелый прием. Вроде неплохо. Все успевает вот в атаке вывести. А дальше тяжело. Тяжело мяч до половины соперницы, именно до пола добить. Но за старание в любом случае я бы вот лично похвалил, в том числе и Дәулетбаеву. Мумину часто подключает, часто выводит на атаку. Она молодец, не стесняется, из любой зоны старается выполнять удар. В случае стоит несколько лестных слов сказать, потому что в определенный момент прям игра немного заиграла яркими красками. Помимо того, что и подача полетела, так самое главное, что и на блоке удалось 3 очка выиграть. Вот это, наверное, момент такой любопытный. Я думаю, что на этом точно останавливаться не стоит. Этим нужно пользоваться. Пользоваться тем, что у соперниц сегодня с приемом по первому сету были проблемы и сложности. Может быть, эти проблемы дальше и останутся. Значит, есть вариант зацепиться. 19 очков для Аруастана — это такой мини-подвиг. Где 19, там, возможно, может быть, и стоит рассчитывать на 25. Напомню, все свои матчи Аруастана вступила со счетом 0-3. Так что вот рассчитывать на сет и попереживать за это, я думаю, мы за подопечным первого сета. Снова не самое приятное. Удачная позиция для Дәулетбаева и для атаки, но
нас снова атакуют. А других вариантов нет, да? Просто мяч сбрасывать на половину соперников, ну, это в любом случае, да, такой подарок делать. Поэтому есть возможность, можно пробивать и нужно пробивать. Там, глядишь, что-то, да, может быть, да залетит. Вот как сейчас. Здорово мимо блокирующих, хорошо. Мулькибаева и Манаваева сейчас выпрыгивают и... Ну, в данной ситуации я бы сказал, что больше обозначает свое присутствие на блоке, нежели этот блок демонстрирует. Потому что такой разносторонний он получился. Не было какого-то командного настроения у этого блока. Но вот такие моменты, конечно, желательно бы избегать. Дарить соперницам очки за счет своих ошибок на подаче, но это как-то... Вот по мне, рост. Екіншілік Айдарханова дұрыс жете алмаған еді негізі. Допқа асырды. Осы допқа елордалық команданың ойыншылары үлгермеді. 23-13. Тағы да өте қиын доп болған еді. Бірінші қарқын доп ойында екінші мүмкіндік Ару Астананың. Нумина Дәулетбаева тағы да қателесті. 24-13. Сет пойнт. Ертістің еншісінде... Ақырын ғана асырды Амина Рүстемова. Жасмина Санова ұрған допты қазір тосқауылмен жауып тастады. 25-13. Міне осындай есеппен екінші партияны да Ертіс командасы өз пайдасына аяқтады. Жалпы есеп 2-0. 20-мен жеңіліп қалулары әбден мүмкін. Міне қайталау сәттері назарларыңызда. Екінші кезеңде Вероника Ткач өте көп ұпай алды. Ертіс командасы сапынан Дарина Манабаеваны да ойында көрдік. Назгүл Айдарханова да шықты. Үш мүмкіндігі болды. Назгүлдің еншісінде екеуінде ұпай алды. Егер бүгінгі кездесуде Ертіс командасы таза жеңіске жететін болса, 3-0 есебімен онда 4 ұпай болады. Турнир кестесінде 6-шы орынға шығады. Қазір 6-шы орында Қуаныш командасы тұр. 3 кездесу өткізген, біреуінде жеңіске жеткен, екеуінде жеңілген. Ал көш басында болшыны Вячеслав Ходус ара-арасында 2-шы кезеңдерде ойынға шығарып тұратын. Биыл негізгі құрамда Ару Астана бастады. Вероника Ткачтың ұрған добы аутқа кетті. 1-0. Алғашқы ұпай 3-ші партия барысындағы Ару Астана командасының қоржынына түсті. Мейірбек Нұғыспанов болса қайта оралды. Пайп Фарида Мәулен тарапынан жасалған. Жасмина Санова допты ойында сақтап қала алмады. 1-1. Ертістің еншісінде. Қателеспеу керек қазір. Ербек Нұғыспановтың командасына доп ойында байланыстырушылға да жеткізілді. Шабуыл жоқ, аутқа кетті. Не матч аяқталды. 30-28. Үшінші партия барысында Ару Астана командасы тәп-тәуірі шабуылдады.
Тәптәуір осымдағы алғашқа женгісіне қол жеткізді. Үшінші кезеңнің қайталау сәттері қазыры сіздерді назарларыңызда. Фарида Мәулен тәуекелге барса да өнді өзі басымдықты қолға алып біраз шабуыл жасады. Ткачукте бұл үшінші партия барысында маңызды-маңызды ұпайларға қол жеткізді. Ал Ару Астана командасында әлі де лидер жоқ. Бір ойынды өзінің қолына алатын, өзі жүргізетін бір мықты волейболшы жоқ. Жас ойыншылар көбісі.